аа енді мен деген қазір тілші ретінде анда барам, мында барам жаңағы оператор болып суретке түсіремін видео неге камераға түсіремін негізі бар ғой бір қызық жағдай мен өзімді бір ала жүрген бір тынышы ретінде сезінемін да және ата жолын емес жаңағы зерттеп жүрген мен бүкіл қазір қоғамды зерттеп жүрген сияқтымын да сондай сол бір зерттеумен жаңағы ауыл шаруашылық мәселесі соны қалдырмаймын ешқашан бірнәрсе бір жерде сюжет бір нәрсе бар десе соған барам. осы жаңалықта мен деген бір осы ақмола облысының төңірегінде бір не бар екен жаңағы аты жөнін айтпай ақ қояйын өте жаңағы елге белгілі ферма сүт шығарады жаңа видеоны көрсеттім қазір видеоны да қосып қоярмыз сонда деген жаңағы интервью алдық жаңағы қожадан қожасынан сосын мен бір сұрақ қойдым сіздің жаңағы сүт беріп жатқан сиырыңыз на шөп жей ма деймін далаға и... yeah. шыға ма ұшы деп в общем орысша айтқанда ваши коровы пасутся деп сұрадым да yeah. соын ол айтады жоқ дейді жазы қысы тұрады yeah. енді қарап тұрсаңыз ана деген малдың ішінде өскенсоң біздер білеміз ғой малды ішін ажыратамыз ана малдары көтерем ө... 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 сияқты аяқтары ісіп кеткен сол малдан жаңағы сүт өңдейді заводы бар қасында ірімшік шығарады қаймақ шығарады ә, айран шығарады соны алып келіп астанаға сатады ақша деген құйылып ватыр жаңағы ә, ауыл жағдайын көтерген бәрі жақсы бірақ мен таңқалғаным жаңағы сиыр беріп жатыр ғой сүт содан деген жақсы ә, өнім шыға ма енді мынандай жайылған малдан жақсы қуат беретін өнім шыға ма салыстырмалы түрде былай қарасаңыз жер бетіндегі бүкіл жаратылыстардың ішіндегі ең жаны қуатты жаны көркем осындай құдайлық, құдайлық болмысқа жа, жақын осындай ұқсас болып туылатын адам ғой адамның енді бірінші біз анадан басталамыз қазіргі осы мына жаулықсыз жүру етексіз жүру осындай жалаңаш жүруден мен кеше мына қызылорда көп атын сонда толған әйелдердің дейді балалардың дейді аналарының сүтінде дейді мына нелер пайда болып жатыр вирус ан жегілер пайда болып дейді да сүті жарамсыз дейді Ұға. ашып кетіп жатыр дейді да ашып кетіп жатыр сонан енді соны емген балалардың өзі біз қоғамда біз қуанып жатырмыз қаншама бала туды деп бірақ солардың балалардың көбі ертең ересек жасқа кеткен кезде біреуі ұры болады біреуі не болады я болмаса мәңгіт болады топастыққа түседі енді бұның өзі ібілістің салған бұл қысқаруы ғой да ділдің ажырау енді екінші жағынан біздің мына азығымыз қазақтың халқының өзіне азығы біз мына мал, мал бағуды өте жетік меңгергенбіз қай жерге мал жаю керек қай уақытта оны тұрғызу керек қай уақытта деген сияқты біз мал бағудың ал, алғанды маманымыз енді мынау айналып келгенде мал өзінің керек шөбін таңдап жейді және мынау аяқ дейді да аяқ деген бүкіл алан берген ұруқ ұрықтың бәрі мына, мына жарық қой енді жарық сөз осының бәрі күшке айналу керек яғни қуатқа айналу керек ол қуатқа айналу үшін мысалы біз мына нені суды судан мысалы, мысалы энергия алу үшін бізн әуелі қозғалыс беру керек қой қозғалыс беру керек қозғалыстан барып біздің мына осы электр жарығымыз бәрі пайда болады қозғалыстан пайда болады сол қозғалыстан бар нәрсе соны күштейді күш пайда болу керек сол күшті пайда болсын алла тағала соны аяқ берген аяқтың да түр түрі бар мына жан жануарлардың мына жәндіктердің осы аяқпен байланысты ислам дінінің мұхаммед пайғамбарымыздың аяқ болып келуін аяққа мәсіқ болып келуне мән бар яғни соны қазақта айтқан мына ә, жәннат әйелдің табанында деген мысалы әйел етекті көп қозғалса көп неқылса сондықтан енді қазіргі заманда біз бәрін жүрісті шектеп жатырмыз да жүріс шектелген сайын мына неде Ө, біздің мына әйелдеріміз мысалы аналық үстінде қуат кетті ма қозғалысң кеткеннен кейін мына сол енді малдардағы біз қозғалыс деп жатырмыз осы қозғалыс шектегеннен кейін ана сүтте неде ол ана қозғалыс жоғалады мейлі оған қандай құнарлы витамин шөп не он. онда бірақ күш жоқ қуат жоқ қуат жоқ болғаннан кейін не пайда болады ба? ол да семіздік майға айналады қазіргі бүкіл еуропа халқы зияны семіз... жоқ шығар бірақ пайдасы да жоқ пайдасы жоқ зияны неге зияны жоқ зияны баріне өткен мен мысалы ол сондай сүттер маған ішкізбейді алла тағала маған тыйым салды сол пакеттегі сүтті ішпе дейді мен бұрын сүтті жақсы көретін ішетін едім ғой енді ішпеймін мен енді тек ана қолдан сауылған о, дәрет дәреті барадам сауылған, сондай ондай сол ба осы дүние табудың мақсатында біз қазір европалық бәрін көшіріп алдық та үлгі қылып бүкіл енді ғылымсыз адам хайуанда міне біздің хайуандануымыздың осы мынау сиырымызға дейін шошқаға айналып жатыр яғни біз дүниенің қызығына түсіп біз дүниенің соңына түсіп көп пайда табудың соңында ар жағында біз ұлтымызды жоюымызды мүмкін ол еуропаға тән шығар бірақ қазақстанда мінекей еуропалық ауру сонымен бірге қоса келеді мінекей европаның малыменен европаның тәсіліменн біз сондықтан не істеу керек біз қазақ өз аз халық біз мысалы сондай сондай көп өнімді сүтке біз мұқтаж емеспіз да міне Біз міне жеріміздің өзін кең тек қана біз егін саламыз деп біздің жеріміздің жалпы негізі мал жайылымына арналу керек біз малды көп бізде жабайы нелер табиғатымыз қайтадан сақтауымыз керек біз кәдімгі мына кәдімгі ел биліктің саясатын қайтадан өзгертуіміз керек себебі біз әлемнің сауықтырушы ең ден сау ұлтына айналуымыз керек сол кездерде біз мынандай неге ақшаға дүние байлыққа мұқтаж болмаймыз алла тағала сол сендер мына дүние байлыққа мұқтаж болмаңдар сендер өздерің салтыңды өздерің дәстүріңді меңдерің жердің астынан бізде әлемдегі ең теңдесі жоқ ең байлықтар біздің жерімізде ғой менделевте қанша элементтердің бәрі бі енді тағы да сендер ар ұяттарыңды бұрынғы салттарыңды қайтадан алатын болсаңдар алла тағала мынау шыңғыстаудан бұлақ өзінен өзі ағады болады мыс болып ағады деп отыр мысалы газды бізге қызылордадан тарту керек жоқ мына жерден өзіміздің түбінен балқаштың түбінен тарту болады асн осындай байлық қаратау қойын ашады деп жатыр неше түрлі қазба байлық табылады деп жатыр сонда біз енді сонда біз қаншама жердің бәрін егін егіп не неқылуға біз мұқтаж болмайтын халықпыз біз. біз сол қазба байлықтың өзін өңдеп әлемге соны сол шикізат түрінде сатқанның өзінде де біз қаражатқа мұқтаж болмауымыз керек еді бірақ біз құдайға қарсымыз біз көрдіңіз ба бір құдай енді қуат өндіру осы қуаттардың бәрі негіз қайдан пайда болады біз мысалы қазір осы сиырымыздың анандай сүтпен тамақтанып жатырмыз егінімізді қазір ә, бидайымызды тышқан жемейді өкені мысықтың иммунитетін не қойған оған барлық сондай өндіріп жатырмыз соның бәрі ең соңғы нәтижесі адамның қуат өндіру қабілетін шектеу яғни ақты өндіру Яңи, ол келіп ең соңғы нәр, нәтиже әйелдердің жатырына келіп тіреледі жатыр деген әйелдердің жатыры сол ең соңғы бар қуаттарың өндіруші яғни әлемнің жарығы әйелдерден пайда болады біз енді соған келдік та соны жойдық мінекей соны жойғаннан кейін енді ар жағында шамалақ қалды егер осы қалпымызбен бағытымызен кете берсек біз ұлт түрінде жойыламыз бірақ бұның бір несі бізде қазақ халқында ең әлемдегі биік ә, тұлғалар әулиелеріміз бар ең қазақ халқында әлемде биік ғұламаларымыз бар әл фараби сияқты хорезми сияқты қаншама өткен кешегі сондықтан енді ең қазақ халқы әлемдегі ең өзіміздің ділімізге қарағанда ең төменгі мына мәңгітке топасты білімді қауымымыз бар біз жойылмаймыз да себебі неге ортада қазақ деген бұқара халық бар бұқара халық қазір тып тыныш жатыр деп ойлайды мынау біз заңменен бәрін тыйып сал бірақ сол қазіргі жағдай өте күрделеніп келе жатыр ә. бұқара халықтың ішінде бір бомб сияқты жағылатын жұртта ашу ыза пайда болып жатыр жұрт өздерін өздерін мынау қаншама аурухана салып жатыр дәрімен неатыра бірақ жазылмай жатыр бұл неге деген деп халықтар сұрау қойып жатыр қазір таба алмай жатыр да бұл деген не бұны қазір бұл үлкен бір жарылыс келе жатыр алла тағала соны әркімнің ішінен оятып жатыр соны дұрыс бағыттай білмейтін болса біз қазір өзімізді өзіміз жойып жібереміз үлкен кеше қырғыз мынау украина деген әшейін бер жағы болып қалады жақсы аға осы жерде бір кішкене тақырыпты өзгертейін деп тұрмын өйткені деген ана жартыжылдық болжамда сіз айтып кеттіңіз осы наурызда жаңағы әр түрлі тұлғалар пайда болады деп мен енді деген қоғамның ішінде жүрмін ғой сонда байқағаным бір орысша айтқанда қоғамда бір напряжение бар иә напряжение қалай болады қазақша ішкі мынау күйзелістен не не нәрсе күйзелістен пайда болады да рухани күйзелістен торығудан адамда бір үлкен бір ізденіс пайда болады да иә ізденіс болғанда деген жаңағы саясат туралы айтпай дейміз бірақ айтып кетуге тура келіп тұр өйткені деген енді ашық айту керек өте қауіпті жағдайда жүрміз ғой деймін осы қазақ мына жақтан аблязов Онда мен зерттеп жүрмін тыңдап жүрмін да бәрін тыңдаймын тірі адам болғансоң бәрін тыңдап жүрмін да назарбаев не айтып жатыр мына жақта бәрін тыңдап жүрмін да зерттеп ә, жүрген сияқты болып жүрмін енді журналист болғасын, ә, журналист саласында жүрген енді осы айналып келгенде екеуінікі де дұрыс емес ау деймін сол екеуі бір соғысқанда жаңағы қарапайым қазақ деген ә, енді деген жаңағы аблязовтың айтатын сөзі келіп мен келіп назарбаевты отырғызамын деген сияқты әңгіме айтады да ң саясатқа кіріп кеттік қой айта салайын аға ол деген айналамды алақаң ыламын айналам деген сөз ғой и yeah. сондықтан мен ойлаймын қазір назарбаевты жаңағы ә, отырғызбау керек оны қазір құтқару керек деп ойлаймын өйткені ол деген ыы қазақтың тағдырымен байланысты оның тағдыр иә дұрыс тағдыр дұрыс айтып кеттім бұл жерде қазіргі біздің ең бір осы білімді қауым халыққа осы ақыл айтып жүргендердің бәрі біздің түсінбейтін нәрсеміз біздің құдайдың берген бір жобасы болды да қазақ халқының біздің замандық тағдырымыз бар сол замандықтарға біз сәйкес келмей жатырмыз сәйкестік сәйкестікті жоғалтып жіберді да бұл ібіліс араға түсіп біз бөлшектенміз біреумі салафи дейміз біреуміз анау ылғи кәдімгі бөлшектерге түсіп кеттік енді сонан кейін бұл қоғамдық ұл қоғ, замандық тағдырды біз енді кәдімгі саясатпен де басқаны ешқашан түзе алмаймыз мына екі жақта жұ тұра тұрыңыз тұра тұрыңыз енді, тұра енді ә, соны құранда айтқан әр әр пенде өзінің қауымын түземе алла оны түзетуші емес деген әрбір қазақтың осы қоғам мейлі орыс болсын кәріс болсын неміс болсын ұйғыр болсын әр өзінің әр, әр адам қазақ осы мемлекетіндегі өз тағдырларын түзеу керек міне тағдырдан басталады да сол тағдырды түзеу арқылы біз бүкіл қоғам егер әлем сен түзегің келсе өзің үзе деген да біз бүкіл мына қоғам өзгереді қоғамды өзгерте аламыз сондықтан бұл жерде қазір айтып отыр енді біздің мысалы елбасымыз бұрыс бұл елдің тағдыры біздің қазақтың тағдыры да осылай болды осылай келді енді біз енді кәдімгі бірден өзгертіп тастаймыз деген құдайсыз ештеңе де қурай сынбайды өзгерте алмаймыз осылай тағдыр оның себебі бар енді сондықтан егер де қазір біз елбасымызды қудалап басқаша қылып түрмеге отырғызып ол неған біз қазақтың тағдырына карма дейді жаман жүк пайда болады да сондықтан бұл көп болашақ басқа елде қандай болашақ бұл болаша, бола айналып келіп ертең жүз жылдан кейін ба қайталанады біздің ұрпақтарымыздың басына түсінеді біз егерде ұрпақтарымыздың болашағын ойлайтын болсақ біз жаңағы ата бабаларымыздан бас жарынса бөрісінде қол сынса деген біз қалайда өзімізге бірігуді мақсат тұмыз керек біз осы өзіміздің қателігімізден өзіміз қателігімізді танып соны түзеуді соны бір бірін кешірімділікті үйрену керек менің елбасыны сынап жүргендегім мен жек көргеннен сынап жүрген жоқпын біздің әлемдің әлемнің не көшбасшысы болып рухани тұра ертетін қазақ халқына жол бастады өйткені қазір рухани жаңғыру деген қалған алып тастаған рухани бір сөздің өзімен біздің көп жүгімізді жеңілдетіп кетті яғни қазір ата жолына бұрын екінің бірі сендер сектасың дейтін еді енді айтылмайтын болды мінеке енді кешегі мынау халықтың ішіндегі осы ыза кек бір біріне деген өшпенділік өшіп бара жатыр еді осы бес әлеуметтік жағдаймен деді да оның өзі неқылды бірақ ертең ол қайттан тағы да пайда болады өйткені біз дүниені болған сайын қанағатсыздық кете береді кете береді бұл жерде басқаша амал керек мен енді осыны жазып жатырмын мынау жеті жарғы дейді қазір мен жеті жарғыны ұсынып отырмын ғылым мектебін ашу керек деп ғылым мектебін біз қазір басын бастадық бұл неге бірінші ғылым мектебіне құдайдан хабар қа алу яғни абыз ақсақалдар дайындауымыз керек біздерде қазір мына ең ақсақалдарымыздың бір алдында жүрген мына дулат исабеков мұхтар шахан мұхтар мағауин сияқты кісілер бар ғой осылардың өзі ақсақалдық жоқ бұларда құдайдан хабар алу деген жоқ құдайшыл емес енді ол бұлар енді халыққа қызмет жасаған шығар шығармашылық өнерінен бізге халықтың арасында қәзімгі текті оянып жатқан бұрынғы ақсақалдар дайындауымыз керек ақсақалдарды қалай дайындаймыз сол екі ортаға біз хабаршылар дайындауымыз керек сонда ата жолында аққу қар деген олар бір өзінше біз керемет, біз, біз елді басқарамыз деуемес біз қызметші болуымыз керек яғни халықтың құлы болуымыз керек міне қазіргі осы сол хабаршылар ғылым мектебін дайындауымыз керек сөйтіп сондай әрбір әкім әрбір осындай ұғ, осы ел басқарушы мүкі солардың бәрі құдайдан өзіне жол жауап алып алып өз құдаймен жеке тілдесетін жағдай ылып жетуіміз керек енді ага. деген елбасын құтқару үшін бір ұйым бір партия бірнәрсе құру керек емес пе міне осы партия деген партия деген неден пайда болады сен бір партия құрсаң оған қарама қарсы тағы партия халықтың ішінен шығадын мысалы биліктің үст тұратұр енді тұра партия енді партия құдай бола ала ма құдайдың ісін атқара ала ма Қүрес, партия а? партия мысалы е, жарайды маршу. мен партия ә, неғылатын болса маған сол партия ә, ертең болашағым тағдырым қалай болсын маған көрсетіп бере ала ма менің жеке тағдырым бар мен өзім жолым бар өйткені мен жеті ата бабамнан келе жатқан өзімнің тектім бар соны партия мен меңгеруді үйрете ала ма партия партия саған мына өмірге мтұртр өмірге, өмірге текті ұрпақтар келу керек әр отбасына соларды мысалы партия соны түзеп бере ала ма партия саған құраннан ем шипа түсіре ала ма партия саған осы ауа райын өзгертуге бере ала ма жасай алмайды ғой демек партия құдай бола алмайтын болса ол партия партияның ішіне ізұратұр енді партия мен кіргенде біздің әр тұра тұрыңыз енді біздің әрқайсымызда дініміз бар сен қажет ет етпе дініміз бар өйткені бізде жан бар жанда біздің тағдырымыз бар тағдырымызда енді басқарушы оның діні бар яғни сенің өзіңнің қанша исламда болған мұсылман болғанмен де өзің қауыңға байланысты ерекше дінің бар өйткені оттың басында әртүрлі жағдай болып жатыр қарама қарсылықтар болып жатыр оның бәрін саған шариғатпен жүріп жеңе алмайсың оны құдайдың айтқанымен жүріп құдайдың істе деген істе жүрдүріп сол өзі қарсылықтарды жеңе аласың қандай қасиет меңгеру керек қандай нәрседен шектелу керек деген сияқты әр адам бір мысалы жұрттың бәрін жеген тамағы бір адамға жақпайды бір адамға жақсы бір адам мысалы мен мен қалай тамақ ішсем солай тамақ ішсем мен отбасыма бұйырған ол дұрыс емес та мен өзімнің бөлек өзімнің өзім, тәбетіме қарай өзіме лайық тамақ сол сияқты әрқайсысы мына рухани азықты таңдап ала білу керек оны партия бере алмайды оны құдай береді мінекей енді қазір тұратыңыз енді осының бұның қазір енді түсініксіз болып жатқан себебі біздің қазір ы өлі риза болмай тірі байымас дейді біз ә әр отбасы әр адам өзінің өлім, ризалығын табу керек та біз осыны кәдімгі мына мазхабпенен басқамен жойып жібердік қазір халықтың арасында анау ана айта бастаса аруақ туралы қорқыныш бар да әлі Аруақ туралы айтып кетейін бір екі сөз өйткені жаңағы комментарийде жазады кейде көшеде кележатырып жаңағы біреулермен сөйлесемін жаңағы аруақ туралы айтсам ә, түсінеді да аруақ бар екен оның реакциялары дұрыс реакциялары да былай қарағанда ой мында қуып кеткен деген реакция ол дұрыс реакция өйткені білеймін yeah. ба бі? аруақ бар екеніне қазақ сенеді бірақ аруақ сөйлейді аруақ бата айта батасын бата жеткізеді дегенде шалқасынан түседі көб ей жынды ғой дейді дұрыс енді себебі себебі неге адамның қазір мына іштарлық дейді да іштарлық дегенді бұл енді қызғаныш емес қызғанышта Адамның мына сыртқы несі мына өрісі арсауыты панцирь дейді да жеті өріс түгел болу керек ол қапталу керек сол кезде біздің мына бауыр бүйректе тұрған мына бәрі ақпараттық кәдімгі біздің чиптеріміз ғой сол тазарғаннан кейін оған ақыл нұр кіреді яғни біздің қазір білімменен әртүрлімен ішімізді толтырып алғанымыз ол сыймайды қазір сыймайтын себебі біздің ә, осы екеуіміздің арамызда әңгімеміздің өзінде де қарама қайшылық бар да бар бар егер мен шынымен мынау керек кейбір санаулы ғана адамдарға керекті бір ақпаратты айта бассам А, саған сыймайды да сен тоқтатып тастайсың жақсы жақсы деп сыймайды өйткені ал оны біреулер тыңдағысы келіп отыр көрдің ба сосын көбінесе енді қазір осы екеуіміздің арамыздағы сын айтып қарап... кетейін қарап... бірінші қарап... рет сізді кездескенде yeah. менің реакциям қандай болды иә yeah. мен сізді тыңдап отырдым отырмы не айтып отыр дедім да де. иә yeah. солай болайы yeah. дым түсінген жоқпын бірақ мында бір нәрсе бар дедім да де. е мындай қазақтың ішінде осындай адамдар қалған екен деп сондай ой келді да бара бара жайлап жайлап сізді түсіне бастадым енді қара әдеп кезде қазір осы әңгімені біз қазір он он жылдың ар жағында айтып кележатырмыз кітап шығармағанмен де кітап шығардық қой үш кітап бірақ ана қағаз түрінде мен осы дулат исабеков мұхтар шаханов мына жазушылар бүкіл ана алматыда қандай жерде ақпарат орын оны таратып жүрдім қолын оқыңдар деп сол кезде ешкім оқымайтын тұғын енді сол қазір солардың оқи алмай түсінбеген сон, сон шынында ғарифолла есімге де апарып бердім мен алдына бардым 2004 мың төртінші жылы қаңтар сентябрь айында қыркүйек айында сол кезде маған ғарифолла есім ол кезде ол неде жоқ қой сол отырып от, маған қарап отырып айтады да мен мұны түсіне алмаймын деп неге деп сұрақ қойдым түсіне алмайды біз дейді кеңес үкіметінде басқа біліммен тәрбиелендік дейді міне сол кезде мырза болып қалдым ең бірінші адам мойындан деп енді сондай қазақтың алдында жұртқа ақыл айтып жүрген адамдар түсінбеген нәрсені қазір қарапайым біздің әйелдеріміз түсіні жатыр неге дедік түсініп жатыр әйелдер әйеліме жеткізу қиын жоқ кейбір әйелдер түсініп жатыр қазір осы бірінші бізге әйелдер мысалы діл тазармай біздің әйелдеріміздің тақуалығы артпай біз еркектер да біз өсіп өне алмаймыз біз бәрібір биікке жете алмаймыз мысалы елбасыны қырық күн келісіп шілде дейді да таза осындай сондай тамақ беріп мына бой өрісін тазартатын болса қырық күннен кейін бүкіл өзінің қателігін тауып алып басқаша шешім қалдарар еді да енді ол елбасы ол қиын ғой енді өйткені ол ондай қырым сол сияқты сол ел билікте жүрген соны неге тәжірибе жасамайды бізде қорқақ нәр, нәрсе бізде қазір анау европаның басқа халықтың тәжірибелерін аламыз да ой мынау былай қылып жатыр иә сондай кеттік та бірақ өзімізде тұр тұрған... өзімізде тұрған барды соны тәжірибеден өткізіп соны дәлдейтін біз ғылым мектебін ашуға біз қорқамыз мысалы орамалды сөйтіп дауласқанша неге біз онда сондай бір бір он жиырма қыздарды сөйтіп орамал тартқызып көріп сөйтіп барып сол сосын бір жыл тексермейміз рухани дәрежесін орамалсыз бір классты алып мен, мен соны ұсынып отырмын солай кез келген ауруды сөйтіп тексеруге болады кез келген бізде осы қоғамдағы қарама қайшы нәрселердің бәрі әуел депутаттар сол ғылым мектебіне ұсыну керек та мынаны тексеріп беріңдер бізге деп не істейді оны халықтың көшеде жүреді да сендер санайсыңдар да мынаал пәлендан пәлендан біз сұхбат алдық оның бәрі дұрыс екен дұрыс емес екен ол дұрыс емес ол осы өзінің кәдімгі өмірлік қағиданы ұстанып соны соны айырмашылығын білу керек шынымен қандай болды оның жағдайы деген міне осындай мына ғылым мектебі деген өзі сол тәжірибемен айналысу керек соны әлемге ұсыну керек міне қазақ халқын біз осындай өндіріп жатырмыз ғылым өндіріп жатырмыз яғни мынау анау байлап қойған жиырма бес литрреі сүтті ішкен баланың денсаушылығы мінекей мынандай енді көр жайылып жүргене е тамақ түскен баланың денсаулығы мынандай деп осындай неге қуаты мынандай екен дегенді біз соны неге тексермейміз неге ол неге сонымен айналыспаймыз ғылымменен енді жоқ қойұ оның келіжатыр бәрі сол сол ақшаның соңына түсіп кеттік енді тағы мынандай біз енді біз енді қазір осыны неше түрін айтып жатырмыз айтып жатырмыз бұны босқа бір тауға да бардым айа онан да жаңғырық дегендей арам жүректерінің бәрі көбісі тас болып айтылған ол қабылдамайды жүрекке сіңбейді кірмейді сосын бәрі анау қайтып отырсаң жастардың өзі керемет білімді деп біздер бұқтап тұрып комментарий жазады да енді ол қайдан білсін өзіне алланың қарғысын жүктеп жатқанын ертең тағдырына жаның ашиды кейбіреуіні кейіп ұрсасың бірақ құдайдың қазіргі нығметі құдайдың беріп жатқан қазаққа өтке несі өте зор бізде енді май айынан бастап әр пенде аруағына жалғана бастайды міне yeah. yeah. әруағына жалған деген енді бұл жерде қазір асықпаса болмайды түс көре бастайды көбісі қазір бізде кы түс көрді көру көбе көр, екінің бірі көбейетін бірақ сол түс көруді қалай жору түстің не екенін білмейді біреулер енді мына түс көреді көреді да соны жортады да ой мен мешітке барып садақа бердім дейді ал енді пайғамбарымыз хадисіне сұрасаң алла тағала дейді алдына барғанда сұрайды дейді ай сен менің мына әрбір берген нығметіме сен рахмет айттың ба шүкірлік жасадың ба деп